151 мектептің құрылысы екінші кезеңде, яғни 2024-2025 жылдар аралығында жүзеге асады. Жайлы мектеп еліміздегі мектеп тапшылығын жояды. Пилоттық жоба аясында аймақта 12 мектеп салу жоспарланған. Екі мектеп Құрманғазы ауданында, біреуі Құрманғазы ауылында, екіншісі Ақкөл ауылында. Бір мектеп Құлсар қаласында, микрорайон атырау 1200 орындық. Сосын бір мектеп Сағыз ауылында 600 орындық. Және қаланың ішінде 900 орындық мектеп, 3 мектеп, микрорайон Жұлдыз 2, Жұлдыз 3, сосын Ақсай 2-де 900 орыннан. Бір мектеп 300 орындық Сарыөзек ауылында. Сосын бір мектеп осы Береке ауылында 1200 орын қазір тұрған. Және Водникова микрорайонында 1200 орындық мектеп. Сосын екі мектеп жоспар бойынша әлі басталған жоқ. Осы ол 25-те аяқталатын. Зарослы микрорайонында и мына бұрынғы Алтынсарин мектептің орнына сондай жоспар бар. 2023 жылы облыста бір ауысымда 7800 орынға шақталған 9 мектептің құрылысы басталды. Бұл мектептер жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Енді 3 жайлы мектептің құрылысы биыл басталып, келер жылы аяқталады. Сонымен қатар қала аумағында күрделі жөндеу жүргізілетін мектептер тізімі де анықталды. 2024 жылы күрделі жөндеу жоспарланған 5 мектеп бойынша Атырау қаласы нөмірі 8-ші Атамбаев атындағы орта мектеп, нөмірі 23-ші Ахмет Байтұрсынов атындағы орта мектеп, нөмірі 4-ші Юрий Гагарин атындағы орта мектеп және Амангелді атындағы орта мектеп. Ал Мақат ауданы Дастор кентінде Абай Құнанбаев атындағы орта мектеп қазіргі уақытта мердігерлерді анықтап, келісім шарттары жасақталып, дайындық жұмыстары басталды. Айта кетейік, жайлы мектептердің ауданы стандартты жалпы білім беретін мектептердікінен 15-20%-ға кең болады. Сондай-ақ техникалық жарақтандыру үлесін 4 есеге ұлғайтылады. Ал бастауыш сыныптар орта, яғни жоғары буын оқушылары үшін жеке блок жасалады. Раушан Нұрболат, Қуанышбек Бергенұлы, Тілекқабыл Гумаров, жаңалық қызметі.